Барлығыңызға сәлем! Бүгін сіздерге өте тез, аз әрі қолжетімді ингредиенттермен дайындалатын салат с хрустящим баклажаном рецептімен бөлісетін боламын. Бізге керек ингредиенттер. Баклажан, қызыл жуа, қызанақ немесе черри қолдануға болады. Кукурузный крахмал, оливковое және кунжутное масло, және соус чили. Көкөністерімізді жуып, қызыл жуамызды ашамыз. Баклажанды таңдағанда мұқият қараңыз. Үлкен әрі сырты жылтырап, свежи болуы қажет. Ингредиенттерімізді жуып, алдынала дайындап алу қажет. Баклажанымызды үлкен кубиктарға тұраймыз. Қыздар, осы салаттың фишкасы баклажандардың ірі болуында. Яғни осы видеода да етіп турасаңыздар болады, немесе бұдан да үлкен қылып турауға болады. Туралған баклажандарымызды терең ыдысқа салып, үстінен бір шай қасық тұз қосып, жақсылап араластырамыз. Баклажанға тұзы сіңіп, артық суы шыққанша, басқа ингредиенттерді дайындап алу қажет. Ол үшін қызанақтарымызды алып, үлкен ірі бөліктерге бөлеміз. Қызанақты таңдаған кезде де, жұмсақ емес, сырты қаттылау, свежін таңдау қажет. Және толық ингредиенттер тізімін осы видеоның астында жазып көрсетемін. Менде қызыл жуа үлкен көлемде болғандықтан жартысын қолдандым. Сол жарты бөлігін ортасынан тағы бір кесіп, барынша жұқа етіп тұраймыз. Достар, каналға тіркеліп, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Және де келесі видео рецептерді өткізіп алмас үшін қоңырауша белгісін басып қойсаңыздар болады. Баклажанымызды қағаз салфеткаға қойып, артық суын алып тастаймыз. Үлкен емес қазанға немесе сотейнике күнбағыс майымызды құйып, пешімізді қыздырып қоямыз. Баклажанымызды крахмалмен араластыру үшін целлофановый пакетте араластырған өте ыңғайлы. Орта деңгейде қызып тұрған майымызға баклажанды бірнеше бөліктерге бөліп, алтын түске боялғанша жақсылап қуырып аламыз. Бір-біріне жабыспас үшін өте жиі араластыруды ұмытпаңыз. Баклажанымыз әдемі түске боялғаннан кейін артық майынан арылу үшін қағаз салфеткаға қоямыз. Терең ыдыстағы көкөністердің үстіне баклажанымызды салып, соус чили, оливковое масло және де қызара кунжутное маслоды бірге қосуға болады. Шым-шым тұз, өйткені баклажанның өзінде тұз жеткілікті. Салатты өте мұқият араластырамыз, өйткені қызанақты езіп жібермеу керек. Сервировочная тарелка немесе салатникке салып, петрушкамен әсемдейміз. Және де қыздар, айта кететін маңызды нәрсе, барлық ингредиенттерді дайындап болғаннан кейін дастарханға қояр алдында баклажанымызды қуырған жөн. Өйткені бұл салат жылы күйінде қойылады. Сол кезде баклажанымыз қытырлап, дәмі өте ерекше болып шығады. Сіздермен болған Айзада, қош сау болыңыздар!